мезолит заманының басты жаңалығы жауабы садақ пен жебенің пайда болуы мезолит орта тас дәуірі хронологиялық мерзімі біздің заманымыздан бұрынғы 12-5 бес жылдық мезолит заманының тағы бір үлкен жаңалығы микролиттер оның ұзындығы 1-2 сантиметр болатын ұсақ жаңқа тастардан жасалатын құрал киир бастаған парсылар сақтармен соғысқан жыл жауабы біздің заманымыздан бұрынғы 530 шы жылы қимақтар жетінші ғасырдың басында мекендеді жауабы моңғолияның солтүстік батысын қытай деректерінде қимақтарды «Ялмо» деп атаған жеті тайпа негізінде қимақ қағанаты қалыптасты шы ғасырдың соңында қимақ тайпасының атымен қимақ қағанаты құрылған 9-11-шы ғасырларда қимақ мемлекеті өзіндік өсіп өркендеу жолы бар алғашқы патриархалдық феодалдық мемлекет болды жер Қазақстану қазақстанның солтүстік шығысын орталық аймақтарын алып жатты қимақ қағанатының орталығы имақия қаласы ертіс бойында екінші астанасы карантия қаласы алакөл бойында орналасты маңғыстауда айдауда болған украин ақыны тарас григорьевич шевченконың қазақтардың өмірі туралы сүреттері. салт атты қырғыз 1538-1580 жылдары билік құрған қазақ ханы хақназар хан хақназар хан тағына отырсымен көршілес мемлекеттермен қарым қатынасын күшейтіп өз хандығының саяси белсенділігін арттыруға көп күш жұмсады батыстағы ноғай ордасымен оңтүстігіндегі орта азия халықтарымен солтүстігіндегі сібір хандығымен іргелес жатқан шайбани әулетімен сенімге негізделген қарым қатынас орнатуға қол жеткізді қазақ хандығындағы көшпелі ру тайпалар жазда еділ және жайықты жағалай жайлап қыста қызылқұм мен сыр бойына қыстауы да осы кезде басталады шанхай ынтымақтастық ұйымының негізі қаланған мерзім 1996 жылы сәуір шанхай ынтымақтастық ұйымы 1996 жылы 26 сәуірде шанхай бестігі деген атаумен құрылған халықаралық ұйым құрылтайшылар болып алдымен қазақстан қырғызстан қытай ресей және тәжікстан кірген 2001 жылы бірінші маусымда өзбекстан ұйымға кіргеннен бастап шанхай ынтымақтастық ұйымы деген атпен тұрақты істейтін үкімет аралық ұйым қырғыз қазақ халқының мың әні және қазақ халқының 500 жүз әні мен күйі жинақтарының авторы александр затаевич 1847 жылы қырғыз жеріндегі шайқаста кенесарыдан бөлініп кеткен ұлы жүздің биі сыпатай бір мың жылы қазақ кср ғылым академиясының тіл және әдебиет институтының жұмысындағы өрескел саяси қателіктер туралы қаулысы негізінде ғылыми мұраны зерттеуге тыйым салынған аралық қазан төңкерісіне дейінгі кезең қазақстанда кеңес өкіметінің орнаған мерзімі 1917 жылы қазан 1918 жылы наурыз оқиғалардың хронологиялық ретін анықтаңыз тың және тыңайған жерлерді игерудің басталуы қазақ кср ғылым академиясының құрылуы семей ядролық полигондағы алғашқы жер үсті жарылысы ксро ның соңғы конституциясын қабылдау бұл жерде с нұсқасы дұрыс болады бірінші қазақ кср ғылым академиясының құрылуы 1946 жылы маусым семей полигондағы алғашқы жер үсті жарылысы 1949 жылы болды тың және тыңайған жерлерді игерудің басталуы 1954 жылы ксро соңғы конституциясын қабылдау 1977 жылы қостанай және челябі облыстарының шекарасынан табылған қола дәуірінің қонысы атасу бұғылы қостөбе арқайым алтын асар жауабы Мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы қабылданған жыл жауабы 2004 ші жылы мәтінде айтылған жырауды анықтаңыз жырау 15-ші ғасырдың 90-шы жылдарының орта шенінде азау қаласында туады сол кезде донның төменгі ағысын азау маңын мекендеген кіші орданы билеуші әскери шонжарлар тұқымынан шыққан болашақ жырау заманымен ортасының талабына сай тамаша тәрбие алып өскен сияқты бүкіл дешті қыпшақты жақсы білгені стамбұл мен бақшасарайда да болғаны сахара тұрмысымен қатар мұсылман кенттерінің жайына да қаныққаны аңғарылады өз заманындағы талай әскери жорыққа қатысқан жауынгер жырау туыстас түркі тайпаларының арасындағы көп қырғыстың бірінде бір жылдың бас кезінде астрахан түбінде қаза табады өмірмен қоштасар сәтінде жасы әлі отызға да толмаған еді мәтінде айтылған жырауды анықтаңыз жауабы боспанбет жырау қола дәуірі кезіндегі жоғары дін басылары молдалар абыздар қариялар тайпа көсемдері ақсақалдар дұрыс жауабы абыздар қола дәуіріндегі адамдардың түсінігі бойынша адамдар келесі дүниеге өткен өлікпен бірге оның заттарын көмді діни наным сенімдер қалыптасып жоғары дінбасылар абыздар пайда болды олар рудың ежелгі салт дәстүр мен әдет ғұрыптарының бұлжымай орындалуын қадағалады қола дәуірінде адамдар табиғат күштеріне табынған өлікті жерлеген кезде басын батысқа немесе оңтүстік батысқа қаратып жатқызған оқиғалардың хронологиялық ретін анықтаңыз қазақстан республикасы еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына төрағалық етті қазақстан республикасы ұлттық валютасы теңге енгізілді қазақстан республикасының алғашқы конституциясы қабылданды астанада әлемдік және дәстүрлі діндер басшыларының бірінші съезі өтті бұл жерде сын нұсқасы дұрыс болады алғашқы конституция 1993 жылы 28 қаңтарда қабылданды одан кейін ұлттық валюта 1993 15- жылы 15 қарашада енгізілді астанада әлемдік және дәстүрлі діндер басшыларының бірінші съезі 2003 жылы өтті қазақстан республикасы еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына 2010 жылы төрағалық етті 1998 мың тоғыз жылы бірінші қаңтарда күшіне енді қазақстан республикасындағы зейнетақы заңы мәтіндегі сипатталған оқиғаны анықтаңыз қырғыздар бұрынғы тәртіпті қолдарына қару алып ақырына дейін қорғауға әзір екенін мәлімдеп тұрып алды халықтың толқуы күн өткен сайын күшейіп кеңінен етек жайды қырғыздар енді сөзден іске көше бастады бұзақылардың қарақұрым қалың тобы құрылды орал облысында мұндай топтар барлық жерде ал торғай облысында елек пен қобда өзендерінің бойында жиі кездесті мәтінде сипатталған оқиғана анықтаңыз 1868-1869 жылдардағы көтеріліс бір мың жылдардағы орал торғай облыстарындағы көтерілістің басшылары сейіл түркібайұлы беркін оспанұлы ханғали арсланұлы